Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз оқыту жұмысын ұйымдастырудың сабақтан басқа формалары және түрлері. Бүгінгі сабақтың мақсаты студенттерге оқыту жұмысын ұйымдастырудың сабақтан басқа формалары мен түрлері туралы жалпы түсінік беру. Екінші, өз білімдерін жетілдіруге, теориялық білім мен тәжірибені ұштастыруға дағдыландыру. Әртүрлі тапсырмалар арқылы сөйлеу мәдениетін, ойлау қабілеттерін дамыту. Сонымен қатар студенттер жеке жұмыс жасау арқылы өзіндік білімін жетілдіру, сұрақтар қою арқылы бірін-бірі сыйлауға, ұжымшылдыққа, жұмыс жасауға тәрбиелеу. Бүгінгі сабақтың жоспары: оқытуды ұйымдастыру формалар және оларды классификациялау, оқыту жұмысын ұйымдастырудың сабақтан басқа түрлері және осы оқыту жұмысын ұйымдастырудың сабақтан басқа түрлері, мазмұны мен ерекшеліктері. Жалпы бүгінгі біздің сабаққа психологиялық ахуал қалыптастырайық. Оны сіздерге ұсынайын деп отырған тренингім бар. Жалпы тренингтің мақсаты студенттердің өзін-өзі бағалауы, өзіне сыни көзбен қарау, сабаққа қызығушылығын арттыру мақсатында. Көріп отырғандарыңыздай өзіңізге қажеттісін аласыздар. Бұл жерде өздеріңізге қажетті бүгін сабақ үстінде әртүрлі іс-әрекет барысындағы, мінез-құлықты жөндеу барысындағы түрлі қажеттіліктерді қалыптастыру. Бұл қажеттіліктерді біреусін таңдайсыз, сол таңдағаныңыз бойынша себептерін анықтап бересіздер. Сонымен қатар сабағымыздың ең бірінші дәйек сөзінен бастайық. Маған айтшы, мен ұмытып қаламын. Маған көрсетші, менің есімде қалады. Өзіме істетші, мен сонда түсінемін деген Қытай мақалы бар. Осы дәйек сөздің мағынасын түсіндіріңіздер, сабаққа қандай қатысы бар екен туралы ой бөліседі. Бүгінгі дәйек сөзімізбен қатар барлықтарымыз қолымыздың 5 саусағында, жалпы бас бармағымызда басты мәселе, сонымен қатар бірлесу, ойлану, шынайылық, көңіл-күй ахуалын тудыру мақсатында жұмысымызды бастаймыз. Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін. Жалпы бүгінгі сабақта форма деген түсінік берейік. Бұл латын сөзі бейне, сырттай көрініс, қандай да бір нәрсенің құрылымы дегенді білдіреді. Оқуға байланысты форманы екі мағынада қолданамыз. Ол оқу формасы және оқуды ұйымдастыру формасы. Оқу формаларына жататындар бұлар жеке дара, топтық, толық сыныптық, ұжымдық, жұптастық, дәрісханалық, дәрісханадан тыс сыныптық, сыныптан тыс, мектептік, мектептен тыс деп бөлінеді. Ал оқу процесін ұйымдастыру формалары ең бірінші сабақ, дәріс баян, семинар, конференция, зертханалық практикалық дәріс, факультатив, практикум, оқу саяхаты, курстық жұмыс, дипломдық жұмыс, өндірістік практика, өзіндік үй жұмысы, кеңес, емтихан, сынақ, пән үйірмесі, студия, ғылыми қоғам, олимпиада, конкурста жатады екен. Енді жеке дара оқу формаларына бұл мұғалімнің бір оқушымен педагогикалық қатынаста келуінен құралады. Бұл жеке дара өндірілетін дәріс түрлері репетиторлық, тьюторлық, менторлық, гувернарлық, отбасылық оқу, өзіндік оқу деп бөлінеді екен. Жалпы бұл жеке дара оқу формасына жаңа бөлімдерінің негізгі ерекшеліктері: тьютор бұл оқушыға ғылыми жетекшіден жасап, оны конференцияларға, ғылыми іс-шараларға дайындау мақсатында. Ал ұжымдық оқытудың формалары: жалпы ұжымдық топтық сабақ түрлері өз ішінде дәріс баян, семинар, конференция, олимпиада, оқу саяхаттары, іскерлік ойындар болып қамтылады. Дидактикалық мақсаттарға байланысты сабақтың типтері өзіндік ерекшеліктермен қамтылады екен. Енді жаңа біз атағандай оқытуды ұйымдастырудың сабақтан тыс формаларының бірі бұл дәріс баян. Дәріс өздеріңізге белгілі. Сабақ барысында біз оқу ақпараттарын ұсынудың ең тиімді тәсілі және жол болып есептелінеді. Себебі бұл жерде оқу материалының қисыны нақтыланған формада шоғырландырып беріледі. Енді дәрістің бірліктерінің басымдылығы негізгі
алған арнайы сабақ типтері бар екен. Ол жаңа материалды игеру, бекіту, қайталау, білімді бақылау, тексеру. Оқу дәрістерін өткізу тәсілі бойынша сабақ типтері: оқу саяхаттары, кино, телесабақтар, өзіндік жұмыс сабақтары. Енді дәріс баянның түрлері: ақпараттық дәріс баян, проблемалы дәріс баян, көрнекілі дәріс баян, бинарлы дәріс баян, шатастыру дәріс баяны. Әр дәріс баянның өзіндік түрлерімен қатар оның ерекшелігі және құрылымы бар екен. Құрылымы бұл кіріспе бөлімнен, негізгі бөлімнен және қорытынды бөлімнен тұрады. Енді кіріспе бөлімде өздеріңізге белгілі нақты тақырып аталыммен қатар ол жерде жоспар, ол негізгі міндеттері таныстырылады, және ол жерде негізгі және қосымша әдебиеттер көрсетіледі. Өтілген материалдарға байланысты жаңа тақырыптың теориялық және практикалық маңызы сипатталады. Ал негізгі бөлімде жалпы осы проблеманың мазмұны ашылады, ол жердегі негізгі өзекті идеялар мен ұстанымдар нақтыланады. Сонымен қатар қалыптасқан тәжірибе мен ғылыми зерттеулерге баға беріледі. Ал қорытынды бөлімде осы аталған барлық жұмыстардың мәні мен мазмұны нақтылап, үйретіліп, негізгі теориялық көзқарастарды қысқаша қайталап, оны жалпылап, қорытынды ой сөз жүйесінде келтіріп, сұрақтар мен жауаптар беріледі. Сонымен қатар семинар жұмыстары. Өздеріңізге де белгілі, семинар жұмыстарында меңгеріліп жатқан мәселелер, баяндамалар мен рефераттар бұл ұжымдық талқылау формасында өтілетін оқу дәрісі, бұл семинар. Семинарлардың басқа сабақтардан өзгешелігі бұл оқушылардың оқу танымдық іс-әрекеттері көбінесе олардың өзіндік жұмыстарын негізінде ұйымдастырылуы. Семинар желісінде тұңғыш дерек көздерінен, құжаттардан, қосымша әдебиеттерден алынған оқушылардың білімдері тереңдетіліп, жүйелік келтіріп, ол бақыланады, және сол бақылау жүйесі арқылы балалардың дүниетанымы, бағыт ұстанымдары көрсетіледі екен. Семинардың түрлері: семинар сұхбат, семинар сөз жарыс. Енді сонымен қатар факультатив сабақтар. Бұл факультатив сабақтар оқушылардың өз қалауы бойынша өткізіледі екен. Ол оқу пәндерінде оқушылардың өз таңдауы және өз қызығушылықтарына орай тереңдетіп оқыту арқылы олардың ғылыми теориялық білімдері мен практикалық ептіліктерін дамыту көзделеді. Факультативтің түрлері: негізгі оқу пәндерін тереңдетіп игеру, қосымша пәндер, мамандық бойынша қосымша пәндерді өту. Сонымен қатар біз оқу саяхаттары. Бұл оқу саяхаттары әртүрлі нысандар мен қоршаған дүние құбылыстарын оқушылардың тікелей бақылауы және зерттеуіне арналған өндіріс, мұражай, көрме, табиғат аясындағы жүргізілетін оқу формасы болып табылады. Енді өздеріңізге белгілі, жалпы бұл оқыту формасын сабақтан тыс курстық жұмыстар, дипломдық жобалар. Және де жаңа аталып өткендей басымыздағы өндірістік практика. Бұл өндірістік практиканың құрылымы практикалық оқу мазмұнына байланысты айқындалады. Нәтижеде өз маманның кәсіби іс-әрекеті болған бір тұтас дайындығы, нақты айтқанда маманның өз біліктілігінің сипаттамасына сәйкес кәсіби қызмет лауазымдарын атқаруға дайын болуы. Емтихан. Бұл емтихан оқушылардың білімін жүйелендіру, анықтау, бақылау мақсатында ұйымдастырылады. Емтиханды өткізудің формалары: емтихан билеттерін сұрақтарға жауап беру, шығармашылық жұмыс орнату, жарыстарға қатысу, зерттеу нәтижелерін қорғау немесе тест сынақтары арқылы өтіледі екен. Және соңғысы бұл конкурс және олимпиадалар. Енді конкурстар мен олимпиадалар бұл оқушылардың білімін игеру жолындағы белсенді қызметтеріне дем беріп, олардың шығармашылық қабілеттерін арттыру, бәсекелестікке, жарыс кеңесінде ынталандыру. Конкурстар мен олимпиадалар әрқилы деңгейде өтеді. Ол мектеп, аймақтық, республикалық, халықаралық түрде өткізіледі екен. Ал құрметті студенттер, сіздерге оқылған дәріс баянға сәйкес енді жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Сіздерге ұсынылайын деп отырған әдісім бұл зерттеушілік конференция деп аталынады.
Бұл жоспарларыңызда көрсетілген бірінші сұрақ бойынша жұмыс жасаймыз. Енді бұл жұмыстың негізгі алгоритмі қандай? Оқытуды ұйымдастырудың формасы және оларды классификациялау деген тақырып бойынша әр қадам бойынша жұмыс жасайсыздар. Тақырып белгілі. Одан кейін тапсырмаларды анықтайсыздар. Сол тақырып бойынша өз пікірлеріңізді анықтап отырып, ол жердегі сәйкестікті, негізгі дерек көздеріндегі құндылықтарды анықтайсыздар. Әр қадамда бір тапсырманы орындау арқылы сол жұмыстарыңызды бір-бірлеріңізді бағалау арқылы жүреді. Келесі тапсырма бұл бот журналы деп аталады. Бұл бот журналы тақырыпты оқып үйренуде өз ойларын жазуға әртүрлі әдіс тәсілдерді қамтитын жалпылама атауы. Енді қарапайым берілген мәтінде сіздерде жоспарда белгіленген екінші сұрақ бойынша қарастырамыз. Бұл жерде түйінді ойларды өздеріңіз бот журналына енгізесіздер. Бұл жердегі жұмыс дәптермен жұмыс болып есептелінеді. Келесі біздің әдісіміз бұл Эйлер шеңбері. Негізгі мақсатымыз бұл жерде тақырып бойынша негізгі идеяларды жинақтап және саралау. Бұл әдістің негізгі тиімділігі идеяларды жинақтау және саралау арқылы өзіндік көрсеткіштер анықталады екен. Бұл біздің жоспарымыздағы үшінші сұрақ бойынша жұмыс жасайсыздар. Ол оқу жұмысын ұйымдастырудың сабақтан басқа түрлері, оның негізгі мазмұны мен ерекшеліктері бойынша. Ал енді сабағымыз сіздерге осы әртүрлі әдістермен жүргізілу бойынша жасалатын жұмыстардың негізінде бекіту сұрақтарын ұсынайын сіздерге. Оқытуды ұйымдастырудың формасы дегеніміз не? Оқыту формаларын классификациялаудың негізі неде? Оқытуды ұйымдастыру формалары және оларды классификациялау. Оқу жұмысының формасы қандай белгілермен сипаттайды? Оқытуды ұйымдастыру формалары қандай өлшемдер бойынша анықталады? Оқыту формалары және олардың құрылымын көрсету. Сабақта қандай талаптар қойылады? Олардың мәні неде? Бұл сіздерге жанама сұрақтар болып табылады. Сонымен қатар үй тапсырмасы ретінде сіздерге өзіндік жұмыспен реферат ұсынғым келіп отыр. Бұл өзіндік жұмыс өз мамандығыңыз бойынша практика барысында 2-3 сабақта қолданған оқытуды ұйымдастыру формасына сипаттама бересіздер. Бұл сабақтан тыс ұйымдастыратын формалар туралы. Енді оқыту ұйымдастыру формалары және даму тарихы жөнінде қысқа шығарма жазасыздар. Ал реферат тақырыптары оқытуды ұйымдастыру формаларының даму тарихы, қазіргі сабақтан тыс оқытуды ұйымдастыру формалары, қазіргі сабақ және оның модификациялары. Өздеріңізге белгілі әдебиеттер тізімі көріліп тұр. Міне осы негізгі және қосымша әдебиеттермен